Сүлместі ме? Мен Жанзақ әдемі бүгін сіздерге тоғызмалақ ойыны, яғни қазақтың ұлттық ойын ойнауға үйретемін. Тоғызқұмалақ ойыны арнайы тақтада және екі адам арасында ойналады. Тоғызқұмалақ ойының басында әрбір ойыншыға өзінің жинап алған құмалақтарын салатын қазан, тоғыз отау және әрбір отауда тоғыз құмалақтан салынған 81 құмалақ тесілі. Жүріс жасау үшін сіз өзіңізге тесілі отаулардың біреуін таңдап алып, сол отаудағы бір құмалақты міндетті түрде қалдырып, солдан ал қалғанын өзіңіздің қолыңызға алып, солдан оңға қарай бір-бірлеп жүресіз. Сіз ойын тәртібі бойынша бір отауды қалдырып кетіп, немесе сол бір отауға екеуден салып жүре алмайсыз. Сондықтан да біз тек қана бір-бірлеп жүруіміз керек. Егер де сіздің құмалақтарыңыз өзіңіздің отауыңыздан асып кетсе, сіз қарсыласыңыздың отауына жүресіз. Егер де соңғы құмалақ сіздің қарсыласыңыздың отауына түсіп, және де оны жұп қалса, онда сіз оны жеңіп аласыз. Алайда тақ қылса, онда сіз оны ала алмаймыз. Егер де қараңыз, тағы бір еске алатын жағдай, ол сіздің құмалақтарыңыз көп болып және айналып келіп өзіңіздің отауыңызға түсіп, тіпті жұп қылса, сіз оны тағы да алмайсыз. Біздің жағдайымызда ол құмалақ, соңғы құмалақ қарсыласымыздың отауында және де оны жұп қылуда, яғни оны. Біз оны жеңіп алдық деген сөз. Көріп тұрғандарыңыздай, ойыншының негізгі мақсаты ол осы қазанын 82 құмалаққа толтыру. Егер де сіз 82 құмалаққа толтырсаңыз, сіз жеңіске жеттіңіз. Тоғызқұмалақ ойынының барысында сіз құмалақтан басқа қарсыласыңыздың отауын жеңіп аласыз. Оны жеңіп алу үшін сіз жүріс жасаған кезде қарсыласыңыздың отауындағы екі құмалағы бар отауға соңғы тасын түскен кезде үш санын қалыптастырса, яғни үш құмалақты қалыптастырса, онда сіз осы отауды жеңіп алдыңыз және ол ойынның аяғына дейін сіздің меншігіңізге айналады. Бұл тұзақты сіз арнайы белгілеп қоясыз, яғни әрбір жүріс жасаған сайын осы отауға түскен құмалақтардың барлығы сіздің қазаныңызға түседі.